2019 жылы тамыз айында біздің Қазақстан Республикасының экология, геология, табиғи ресурстар министрлігімен бірлесіп, Қазақстан Мұнайгаз ұлттық компаниясымен бірге бірлескен меморандумға қол қойды. Меморандумның мақсаты Маңғыстау өңірінде орналасқан Өзенмұнайгаз, Маңғыстау Мұнайгаз және Қаражанбас мекемелерінің кең орнында орналасқан бұрынғы тарихи ластанған қалдықтарды жою болып табылады. Ол жою жұмыстары 24 жылдың аяғына дейін біту керек қазіргі кезде. Қалай жүріп жатыр екен? Экологиялық не білдіру барлық талаптарға, экологиялық талаптарға сәйкес жүргізіп жатыр. Өйткені бұл жұмыстың басталғаннан және аяқталғанға дейін департамент мамандарымен тиісті қадағалау жұмыстар жүргізеді. Яғни заң бұзушылық болған жағдайда біздің тарапымыздан әкімшілік құқық бұзушылық кодекс бар, экологиялық кодекс бар, басқа да сот органдарына жүгіру арқылы біз ондай нелерді болдыртпаймыз. Алға қарай да бұл жұмыстар біздің қатаң бақылауымызда болатын болады.